Өшпейтін ғылым саласы қазіргі қоғамда қандай рөл атқаруда? Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің жетекшілігімен еліміздегі оқу орындары жанынан ғылыми зерттеу орталықтарының құрылуы отандық ғылымның ілгерілеуіне өзіндік үлесін қосып жатыр ма? Толығырақ тілші материалында. Қазақстан Республикасы ғылым қоры желісі бойынша 2016 жылдан бастап ғылыми қызмет нәтижелері коммерцияландырылатын 151 жоба қаржыландырылады. Бүгінде 120-дан астам жоба сату кезеңіне шықты. Ұлттық статистика бюросының деректері бойынша ғылым саласында қазіргі таңда 22665 ғалым мен зерттеуші жұмыс істейді. Олардың 35%-ның ғылыми немесе академиялық дәрежесі бар. Сондай-ақ ғылымға қызығушы азаматтардың магистратура мен докторантурада өз білімдерін шыңдау үшін және шет мемлекеттерде тағылымдамадан өтуі үшін арнайы гранттар да бөлінуде. Мынау кез келген қоғамның дамы өрісін, оның әлемдік өркениеттегі орнын кез келген отабыз ғылыммен өлшеуіміз керек. Ғылым дегеніміз не? Ғылым дегеніміз сол қоғамда өмір сүріп жатқан адамдардың өмір сапасы, олардың ойлау деңгейі, сол қоғамдағы дамытып отқан технологияның шарттау шегі, деңгейі деп айтуымыз керек. Сондықтан да ғылым бұл кез келген қоғамдағы негізгі шешуші факторға ие болады. Мәселен, қазіргі кезде қарап отсақ, бүкіл ғылымда, технологияда, елдің, халықтың тұрмыс ахуалы да, әлеуеті де, мәселен, Еуропамен салыстыруға бізге келмейді. Неге? Өйткені Еуропа сонау орта ғасырдан бастап осы ғылымды дамытуға ден қойған. Тіпті мына исламият әлемінде де біз тіпті осы қазір діни ұғымға келетін болсақ да, Құранда да, шариғатта да ғылымды үйрен, ғылымды меңгер деген сөздер кездеседі. Неге? Өйткені бұл адамның жалпы ойлау сапасының деңгейін білдіретін бірден бір көрсеткіш ғылым. Соңғы жылдары гранттардың саны өсуімен қатар оларға берілетін стипендияның көлемі де айтарлықтай ұлғайып отыр. Мысалы, Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің дерегінше 2021-2022 оқу жылында мемлекеттік тапсырыс бойынша магистратураға 13263, докторантураға 1890 грант бөлінген екен. Тахмина Талибжан, Нұрғадыр Үрімхан, Әлімжан Ақпаев, 77 News.